Оқу жылы басталса да кейбір мектептерде кезекші сыныптардың жайы жолға қойылмаған. Қаламыздағы нөмірі 17-ші мектеп гимназияның бастауыш сынып оқушылары қазір үйден оқып отыр. Ата-аналар болса кезекші сыныптың ашылуын қалайды. Бүгін білім ордасының алдына жиналып талап тілектерін жеткізді. Мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатсын. Нөмірі 17-ші мектептің ауласы атанаға толы. Мұнда таң атпай жиналғандардың жалғыздақ талабы бар. Бастауыш сынып үшін кезекші топ қажет. Оқушылар қазір сабақты күнделік кезет және WhatsApp желісімен оқып жүр. Атаналар болса дәстүрлі оқу жүйесін қалайды. Өзімде 3 балам бар. Бір балам 1-ші класта оқиды. И 1-ші қызым, үлкен қызым 3-ші класта оқиды. 2 баламен қайдан мен 2 гаджет алып беруім керек. Қарша мен алып бергенін өзінде де олар естімейді. Бір-бірін естімейді, 3-шісімен. Сосын мен келдім да мектепке айттым, неге сендер дежурный класс ашпайсыңдар? Басқа мектептер, дірдай 17-ші, мысалы, гимназия мектебі, мен сол жын осы мектепке бердім. 9-ші гимназия ашты, бірнеше жынағы есіктер ашық, 8 есігі дейді, барлық санпи нормалары орындалған. А именно біздің мектепте олар үлгере алмайды, оларда жынағы қабылдайтын, я мұғалім жетіспейді, я тағы да жетіспейді. Әр отбасының әлеуметтік жайы әркелкі, бала саны әртүрлі, интернет желісі тартылмаған, ұялы телефон жетіспейтіндер де бар. Осы жағдайлар оқушының білім алуына кедергі келтіреді сөзсіз. Бұл мәселені мектеп басшылығына бұған дейін де айттық. Тамыз айында жинап мүмкіндіктерін қараймыз деді. Жаңа оқу жылында шешімін таппады. 3-4 баласы бар отбасыларға қашықтан оқу қиын. Олардың сабағын қадағалауға мүмкіндігіміз жоқ. Интернет жағы нашар. Оқу платформасы жұмыс істемей қалады. Ұялы телефон, компьютер баланың бәріне жетпейді. Басқа мектептер санитарлық талапты сақтай отырып, жұмысын бастап жатыр. Сондықтан бізде кезекші сыныптың ашылғанын қалаймыз. Мәселенің анығын білмекке мектеп директоріне жолыққан едік. Сыйымдылығы 1200 орындық мектепте бүгінгі күні 2420 оқушы білім алады. Бала саны 2-3 артқандықтан кабинет тапшылығы қолбайлау болып отырғанын айтады. Қазан айынан бастап толығымен топтар ашылады, кезекші топтар ашылады. Қазіргі таңда дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Сонымен байланысты біздерде қосымша құрылыс салынып отыр мектепке. Қазір бастауышқа арналған 6 кабинет сол жақта, сосын бастауышқа арналған спорт зал. Соларды негізі 20-ші қыркүйекте пайдалануға берінеді. Сол 4 сынып сол жақта оқиды бастауышты. Соның бәрін толығымен дайындап, 1-ші қазаннан бастап жұмысты бастаймыз. Ал жоғарыда айтқан компьютерлердің жетіспеушілігіне қатысты сауалымызға аз қамтылған отбасыларды толық қамтамасыз еттік деген жауап алдық. Тағы да сұраныс берген. Мектепте бар компьютерлерді біз тараттық. Үкімет жағынан біздерге өткен жылы 20 компьютер берді, осы жылы 50 компьютер берді, соны толымен тараттық. 2 компьютерный класта да болған компьютерлер. Қазіргі таңда 98 балаға біз компьютер мектептен тараттық. Қосымша қазір сұрап отқан 320 ноутбук. Биыл 1-ші сыныпқа жоспар бойынша 6 топ қабылдану керек болса, оның саны 8-ге жеткен. Әрі бәріне бірдей дәріс берер мұғалім тапшы. Десе де бала болашағы үшін кедергілер болмауы тиіс. Дархан Мектепбай, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.